Қарағанды облысында ауыз қуысымен өңештің химиялық күйігіне шалдыққан балалардың саны артуда. Олар тұрмыстық жағдайдағы тазалағыш заттар, сірке суы мен ацетонның дәмін татып көріп, зардап шегеді. Тек осы жылы балалар клиникалық ауруханасына 57 науқас ауыр диагнозбен түскен. Толығырақ тілшілер қатысын. Бейтан заттарды зерттеу балаларға табиғаттан дарған қасиет. Олар барлығын қолмен ұстап, ескеп, дәмін татып, осылайша қоршаған ортаны тани бастайды. Алайда кейде бүлдіршіндердің қолына зиянды химикаттар түсу мүмкін. Өткен жылы ауыз қуысы мен өңештің химиялық күйіктерімен балалар клиникалық ауруханасына 47 науқас түскен, ал биыл 57 адам. 11 науқас оның ішінде, мысалы, асқазанға түтік қою арқылы ем алды, ары қарай асқазанға түтік қойылып, ары қарай өңештің кеңейтілуімен аяқталып жатты. Қазіргі енді осы Қарағанды облыстық халқына ескертетін жағдай, мына балаларға өте сақ мұқият болуда. Үйге жаңағы айтқан қолданатын заттарды биік баланың қолы жетпейтін жерлерге қою керек. Мүмкіндік болса құлыптап қою керек. Эвелина Старкова 3 жыл бұрын абайсызда тазартқыш затты ішіп уланып, ауруханаға түсті. Ол кезде кішкентай қыз 1 жас 2 айда еді. Сол күннен бастап, қазіргі уақытқа дейін бүлдіршін жансақтау бөлімде жатып, күрделі емдеуден өткен. Тіпті жансыздандыру арқылы ота жасалды. Хотелось бы... Біз күйікті 2018 жыл алдық. Қызымда гастростома болған. Бүгінде оны алып тастады. Балам құрамында сілтілігі бар химиялық затты ішіп қойды. Ең қауіпті заттар ол тазартқыш заттар, дейді дәрігерлер. Күйік алған балалардың 3-тен 1 бөлігі солардан зардап шеккен. Егер нәресте химиялық сұйықтықты ішіп қойса, атанаға асқазанды өз бетімен тазартып керек емес, бұл асқынуларға әкелуі мүмкін. Оның орнына дәрігерлер дереу түрде кәсіби көмекке жүгінуге кеңес береді. Ағнұр Мұзатаева, Николай Шевелев, 5-ші арна.